Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Еліміз бойынша 10 күннен кейін мүлікті заңдастыру тоқтатылады. Бүгінгі күнге дейін аймағымыз бойынша жалпы құны 12 миллиард теңгені құрайтын 721 өтініш қанағаттандырылған. Енді темір тордағы кездесулер онлайн түрде өтетін болады. Толығырақ бүгінгі топтамада. 22 желтоқсан күні сағат 19:30-да Қарағанды қаласының бас шыршасы салтанатты түрде жағылады. Әзірге дайындық жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Енді 10 күннен соң мүлікті заңдастыру тоқтатылады. Бүгінгі күнге дейін аймағымыз бойынша әкімдік жанындағы комиссияларға мүліктерін заңдастыруға 1314 өтініш келіп түскен болатын. Алайда 555 өтініш түрлі себептерге байланысты кері қайтарылған. Тек 757 нысан бойынша 721 өтініш қанағаттандырылған. Олардың жалпы құны 12 миллиард теңгені құрайды. Әкімшіліктер жанындағы комиссияларда қазір 38 өтініш қаралуда, олардың жалпы құны 1 миллиард теңгеден асып жығылады. Қарағанды облысы бойынша ең көп өтініш берген аймақтардың көш басында Қарағанды қаласы мен Ұлытау ауданы тұр. Тұтастай алғанда қаржы министрлігінің мәліметі бойынша кеншілер өңірі мүлікті жариялау акциясына қатысты үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде республика бойынша алдыңғы төрттіктің ішіне кіреді. За декабрь месяц бір ғана желтоқсан айында жалпы құны 24 миллиард 696 миллион теңге болатын 128 арнайы декларация қабылданған. Акция жүргізілген уақыт ішінде бұқаралық ақпарат құралдарында 100 мыңға жуық мақалалар, 376 телесюжет, мыңдаған дөңгелек үстелдер мен басқа да бірқатар іс-шаралар жүргізіліп, үгіт-насихат жұмыстары ұйымдастырылған. Мүлікті заңдастыру бойынша Қарағанды облысы еліміздегі 16 аймақтың ішінде 13-ші орыннан 11-ші орынға көтерілген. Заңдастыру қорытындысы апта сайын облыстық және республикалық маңыздағы бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып тұрады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының қаржы министрлігіне де баяндалып отырылады. Барлығын заң тұрғысында қарастыру керек, аз ғана уақыт қалды. Өтініштері кері қайтарылған азаматтар тағы да өтініш беруі мүмкін. Сондықтан олар үшін соңғы мүмкіндікте өте маңызды болмақ. Сондықтан бұл мәселені жан-жақты қарастырған жөн. Себебі мүлікті заңдастыру науқаны жақында аяқталады. Мүлікті заңдастыру акциясының қорытындысы бойынша әкімшілік жанындағы комиссия жұмысына толықтай талдама жасалынатын болады деп сендірді шенеуніктер. Ал тексеріс қорытындысының нәтижесі міндетті түрде жарияланатын болады. Меруерт Балкиева, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы бойынша орташа жалақы көлемі 9,4 пайызға өскен. Қарағанды облыстық экономика және қаржы басқармасы басшысының айтуынша, аймақтағы орташа жалақы 123.700 теңгені құрайды. Сонымен қатар орта есеппен жан басына шаққандағы табыс 7,2 пайызға көтерілген. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен жиында аймағымыздың бас қаржыгері мәлімдеді. Облыстық әкімшілікте өткен жиында аймақтың әлеуметтік көрсеткіштері талқыға салынды. Түрлі саладағы жеткен жетістіктер мен кемшіліктерді жіпке тізіп берген облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Черняевская, өңірімізде құрт ауруының құрығына іліккендердің саны 16%-ға дейін азайған деді. Берілген ақпаратқа сәйкес статистика бойынша туберкулезден көз жұматындардың саны 20,5%-ға дейін төмендегенін алға тартады. Ал өткен жылмен салыстырғанда ана мен бала өлімі де біршама кеміген. Біз бұл көрсеткіштердің барлығын аудан және қала әкімдерін жайғана салыстыру үшін айтпаймыз. Ауыл шаруашылық саласындағы жетістіктер жақсақ, бірақ өткен жылмен салыстырғандағы кеткен кемшіліктерді жөндеу үшін айтамыз. Сондай ақ баяндамашы бюджет қоржынына 898 миллион теңгенің түспей қалғанын айтады. Басты кінәлілер міндеттеріне салғырт қараған кәсіпорындардың қоршаған ортаны ластаған үшін төлейтін айыппұлдарының дер уақытында бюджетке аудармауынан болып отыр. Бүгінде аймақта 21 әлеуметтік нысанның және жылумен сумен қамтамасыз ету нысандарының құрылыстары жүргізілуде. Мемлекеттік бюджетке салықтар мен басқа міндетті төлемдерден 220,5 миллиард теңге түсті. Оның ішінде облыс бюджетінің кірісі 112,6 миллиард теңгені құрайды. Алқалы отырысы алдағы 5 жылдықтағы даму бағдарламасы да қозғалды. Құжатқа сәйкес аймақтағы жалпы өнім көлемі келер жылы 3,563 миллиардқа дейін көтеріледі деп жоспарланса, өнеркәсіп саласы 2%-ға дейін артады деп күтілуде. Меруерт Балкиева, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Елордамыз Астанада мемлекеттік оқу орындарының басшысы лауазымының иегерлерін анықтау мақсатында кезекті республикалық конкурстық комиссия жиыны өтті. Комиссия мүшелерін премьер-министрдің орынбасары Иманғали Тасмағанбетов басқарды. Іріктеу үш жоғарғы оқу орнының ректорын тағайындау үшін өткізілді. Оның ішінде Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті де болды. Еске сала кетсек, ағымдағы жылдан бастап Қазақстан Республикасында мемлекеттік жоғарғы оқу ордаларының ректорын тағайындау ережелері өзгертілген. Ректорды тағайындау ашық конкурс және де таңдамалы түрде өтеді. Сұхбаттасу және ұсынылған бағдарламалардың қорытындысы бойынша комиссия мүшелері Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ректоры лауазымына Марат Ибатовты тағайындауды ұсынды. Сонымен қатар Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің басшысы болып Қуат Баймырзаев, ал Павлодар мемлекеттік педагогикалық институтының ректоры болып Алтынбек Нұхұлы тағайындалды. Аймақтық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары жергілікті тұрғындарға жаңа жыл мерекесін тойлау барысында пиротехникалық жарылғыш заттардан абай болу қажеттігін ескертеді. Құтқарушылар мереке кешінде орын алуы мүмкін өрт қауіпсіздігінің алдын алуға, жергілікті тұрғындарды қауіпсіздік ережелерін сақтауда мұқият болуға шақырады. Жаңа жыл мерекесі отшашулар кезеңі. Әдетте ішімдікке сылқия тойып алып, отшашуларды назардан тыс қалдырудың соңы тілсіз жаудың пайда болуына әкеліп соқтырады. Төтенше жағдай мамандарының айтуынша, өткен жылдың 31 желтоқсаны мен биылғы жылдың 4 қаңтары аралығында Қарағанды облысы бойынша 21 өрт орын алған. 4 күннің ішінде орын алған өрттен 2 адам қаза тапқан, ал 12 жағдай жеке тұрғын үй секторларында тіркелген. Один из последних таких случаев произошел 24 ноября текущего года по улице Новоселова. Ағымдағы жылдың 24-ші қарашасында Бұқаржау ауданына қарасты Новоселов елді мекенінде ыстиып қайтыс болу оқиғасы тіркелді. Пештен шыққан ақау зейнет жасындағы ер адам мен әйел адамның өмірін қиып кетті. Бұл көбінесе тұрғындардың салғырттығынан туындап жатады. Қарағанды облысы бойынша биылғы жылдың ішінде 1500-нан астам өрт оқиғасы тіркелген. Шырт тұтанған тілсіз жау тұрғындарды 87 миллион теңге көлемінде шығынға батырған. 27 адам қаза тапқан. Сонымен қатар ыс тиіп уланудан 7 тұрғын көз жұмған. 41 адам зардап шеккен, олардың 16-сы балалар. Жедел көмек көрсету бойынша бөлім басшысы ыс тиіп уланудың алғашқы белгілерімен бөлісті. Это прежде всего ухудшение зрения, нарушение. Ысты буланған адамның иіс сезу, дәм сезу өзгереді, бас айналып көзі қарауытады, дем алмай қысылады, тіпті талып құлайды. Мұндай жағдайда істеген адамды ең бірінші кезекте таза ауаға шығару керек. Егер талып қалған болса, оның есін жиғызуға талпынуға қажет. Сондай-ақ өрт туындау қауіптілігі бар. Отшашулар ерекше бақылауда ұстауды талап етеді. Сондықтан отшашулар кезінде олардың жанына тез тұтанатын материалдарды жақын қоймау қажет. Бұндай жағдайда өте қауіпті саналатын аймақтан алыс кеткен жөн. Дүкен сөрелерінде түрлі отшашуға арналған өнімдер ешбір қауіпсіздік ережесін сақталмай қойылады. Оны барлық адамдар сатып ала алады. Бірақ ең бастысы жұртшылық көбіне қауіпсіздік ережелерін сақтай бермейді. Осы орайда қала тұрғындарының жаңа жыл мерекесінде өрт қауіпсіздігіне аса жауапкершілікпен қарап, тілсіз жаудың алдын алу баршаға ортақ міндет екенін ұмытпағаны жөн. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді темір тордағы кездесулер онлайн түрде өтетін болады. Еліміз бойынша енгізіліп жатқан пилоттық жоба енді Абай қаласындағы қылмыстық атқару комитетінің АК-159-5 түзету мекемесінде де іске асырылмақшы. Аталмыш мекеме мамандары темір торға тоғытылғандардың отбасы мүшелерімен қарым-қатынасын орнату мақсатында бұдан да басқа шаралар ұйымдастырған. Түзету мекемесіндегі жазасын өтеушілердің бірі Тахир Юсупов. Кезінде дұрыс жолдан адасып, занаттағандығын айтады. Кесірінен отбасы мүшелерімен де ара қатынасы суып кеткен. Бүгінде ол Абай елді мекеніндегі АК-159-5 түзеу мекемесінде жазасын өтеуде. Сотталушы жақындарымен 2002 жылы үзілген қарым-қатынасты ағымдағы жылы қайта қалпына келтірмекші болған. Сол себепті Тахир аталмыш мекеменің көмегіне жүгініп, отбасы мүшелерімен қайта табысқан. Но сейчас уже перевалило за 40. Это тот возраст, когда... 40 жас деген ақыл тоқтататын уақыт қой. Қайткенмен де жас емеспіз. Сондықтан мен кезінде отбасы мүшелерімен үзілген қарым-қатынасты қайта қалпына келтірмекші болдым. Сол себепті мекеме қызметкерлерінің көмегіне жүгініп, жақындарыммен қайта табыстым. Түзету мекемесіне алғысым шексіз.
Ака 159-5 түзеу мекемесі биылғы жылды тәрбие жұмысы жылы деп атап, жұмыстар атқаруда. Мәселен, сотталғандардың отбасы мүшелерімен қарым-қатынасын қайта қалпына келтіру мақсатында қылмыстық атқару жүйесі комитетінің мүшелерімен арнайы бағдарлама да ұйымдастырылды. Оған сәйкес енді кез келген жазасын өтеуші жақындарымен үзілген байланысты жаңғырта алады, дейді мекеме психологы. Аталмыш бағдарлама аясында біз сотталғандардың отбасы мүшелерімен қарым-қатынасын қалпына келтіріп қана қоймай, сонымен қатар тренингтер, дөңгелек үстелдер өткіземіз. Ағымдағы жылы бізде жазасын өтеушілермен 70-ке жуық кеңестер ұйымдастырылды. Сонымен қатар мекемеде психологтардың ұйымдастыруымен сотталғандарды адамгершілік бағытта тәрбиелеумен, отбасылық құндылықтарды дәріптеу мақсатында жеке кеңестермен қоса түрлі бағыттағы жұмыстар атқарылуда. Ну расскажите мне, что это за поделка у вас? Это верблюд. Верблюд? Мекеме басшыларының сөзінше, АК 159-5 түзеу мекемесінде жақын арада кездесулер енді онлайн түрінде өткізілмекші. Аталмыш бейне көрісулер өзге өңірлерде тұратын, жақындармен көрісуге мүмкіндігі жоқ жандарға арналған. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Оқыс оқиға. Абай қаласының тұрғыны Самат Мұқашев ес-түссіз жоғалып кетті. 11 күн бойы іздестіру жұмыстарын жүргізген жақындары мен туысқандары нәтиже шықпаған соң арнамыздан көмек сұрауда. 1986 жылы туылған 30 жастағы Мұқашев Самат 1990-ның 10 күні Абай қаласындағы визит мейрамханасынан сағат 10-дардың шамасында шығып, сол беті ұшты күйлі жоқ болып кеткен. Куәгерлер Саматтың мейрамханадан сырт киімсіз шығып, белгісіз нөмірлі автокөлікке отырып кеткенін көрген. Туғандарының айтуынша, сол күннен бері ұялы телефоны сөндірулі. Үстінде күрең көк түсті жейде, былғары терілі қара түсті аяқ киім, көк джинсы шалбарда болған. Егер де осы адам жайлы қандай да бір ақпарат болса, назардан тыс қалдырмай, мына телефон нөміріне хабарласуларыңызды сұраймыз. Тіпті жақындары қандай автокөлікке мінгенін, қай бағытта жол тартқанын білетін жандар болса, хабар берсе екен дейді. Және де хабарласқан адам жайлы ақпарат жасырын қалып, көмек көрсеткендерге сыйақы да тағайындалған. Өзге де жаңалықтар жөнінде, облыстық ЖИЦ орталығының зертханасы заманауи құрылғылармен толықты. Енді қала тұрғындары Rotor Gene Q және Evolis атты аппараттардың көмегімен дәл әрі тез арада нәтижесін білу мүмкіндігіне ие болады. Сондай ақ аталмыш мекемеде қоғамның осал топ өкілдерін жасырын анонимді түрде қабылдайтын достық кабинеттері де жұмыс жасайды. Дәрігерлер бүгінде ЖИЦ вирусын жыныстық жолмен жұқтырғандардың саны артып келе жатқандығын айтады. Сөздерінше, Қарағанды облысы бойынша дертке шалдыққандардың 60% сақтық шараларын сақтамағандықтан ауруды жұқтырған. Әсіресе бұл дерт қоғамның осал тобы мүшелерінде жиі байқалатын көрінеді. Сондықтан ЖИЦ орталықтарында арнайы достық кабинеттер жұмыс жасайды. Такой кабинет. Достық кабинеттерінің басты мақсаты тұрғындардың осал топтарына барынша көмек көрсету. Мұндай кабинеттер Қарағанды облысы бойынша үшеу. Олар Жезқазған қаласында, Теміртау мен Қарағандыда орналасқан. Бұлардың жұмыс жасап жатқанына биыл 12 жыл болды. Дәрігерлердің айтуынша, достық кабинеттерінде АИТВ жұқпасына және жыныстық жолмен берілетін жұқпаларға анонимді түрде тегін тексерілуге болады. Сондай-ақ аталмыш нысанға жүгінушілерге дәрігерлік көмекпен қатар психологиялық тұрғыда кеңестер де өткізіледі. Мекеме қызметкерлерінің сөздерінше, достық кабинеттеріне көбіне жұрттың осал топтары мен жастар жүгінеді екен. Раздаются средства индивидуальной защиты, информационный. Достық кабинетіне көбінесе тұрғындардың осал топтары келеді, яғни есірткі қолданушылар, бей-берекет жыныстық қатынасқа түсетіндер. Біз науқастармен және емделушілермен жан-жақты жұмыс істейміз. Оларды әр сала мамандары тексерістен өткізеді. Қажет болған жағдайда психологиялық, әлеуметтік және заңгердің де көмегі ұсынылады. Жұқпалы вирус байқалған жағдайда емдік шараны дереу көрсетеміз. ЖИЦ байқалған жағдайда дереу емдік шараларды бастаған дұрыс. Себебі бұл өте қауіпті жұқпалы аурулардың бірі, дейді дәрігерлер. Сондықтан бүгінде аталмыш дертті бастапқы кезеңдерінде анықтайтын арнайы құрылғылар да ойлап табылған. Солардың бірі орталықта жұмыс жасауда. Rotor Gene Q және Evolis аппараттары арқылы жыныстық жолмен берілетін қауіпті вирустарды тез анықтауға болады. Новое оборудование, одно из новых. Бұл құрылғының көмегімен түрлі жұқпалы ауруларды анықтауға болады. Аталмыш аппараттар дәл нәтиже береді. Қорытындысында қауіпті дертті бастапқы кезеңінде анықтауға мүмкіндік туады.
Бүгінгі таңда аталмыш құрылғылардың көмегімен күніне 50 зерттеу жұмыстары жүргізілуде. Сондай-ақ жетісу орталықтарында қауіпті дерттің алдын алу шаралары да көптеп ұйымдастырылып жатыр, дейді дәрігерлер. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда жаңа жыл мерекесіне дайындық басталып кетті. Желтоқсанның 19 күнінен бастап бас шыршаны жағу салтанатына дайындық жүруде. Қала тұрғындары да бұл мерекені асыға күтуде. Тәуелсіздік алаңында жақындағаны тәуелсіздігіміздің 25 жылдық мерейтойын атап өткен болатын. Ал мерекеден кейін іле-шала жаңа жылдық шыршаны дайындап та жатыр екен. Коммуналдық шаруашылық қызметкерлері ауа райының қолайсыздығына қарамастан 3-ші күн қатарынан шыршаны тұрғызып, безендіріп жатыр. Бұл шыршаның ұзындығы 25 метр, шыршаға тағылған ойыншықтар көздің жауын алады. Ал 22 желтоқсан күні сағат 19:30-да тәуелсіздік алаңында бас шырша шамдарын салтанатты түрде жағу салтанаты өтеді. Жаңа жыл қарсаңындағы бұл шарада Аяз Ата мен Ақшақар келіп мерекелік кеш өткізеді. Ал мерекелік кеш соңы от шашуға ұласады. Қала әкімдігі барлық қарағандылықтар мен қонақтарды шаһарымыздың бас шыршасын тамашалауға шақырады. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.